Менің ойымша, жалпы баланы тәрбиелейміз ғой, сол кезде баланы өнерлі қылып тәрбиелеу керек сияқты. Өйткені өнерлі адам біріншіден жан-жақты болады, екіншіден енді рухани жағынан кемелденген адам ол елге де жерге де өзінің үлесін қосады деп есептеймін. Барды бағалаған адам өзін бақытты сезінеді. Мен солай деп ойлаймын. Сондықтан енді Құдайға шүкір, қазір дәкеңді іздеген ел, дәкеңді сағынған ел мені сұрайды. Дәніш шыққан сахнаға қазір біз шығып жүрміз. Ол мен үшін үлкен бақыт, баға жетпес. Әрине, Аллаға мыңда бір шүкіршілік, маңдайға солай жазып қойған ғой. Сондықтан енді қазір мүнде Талдықорғанда сол дәкеңнің салған жолын жаңағы игілікті ісін біраз жалғастырдым. Яғни өзінің атындағы нөмір 3-ші мектеп интернатында 5 жылдай сабақ бердім. Облыстық филармонияда біраз жұмыс жасадым. Дегенмен де енді менің көкейімде жүрген сол кездегі бір арманым бар еді. Дәкеңнің естеліктерін оқып отырған кезде Дәнеш ағамыз Алматыны армандап өткен екен деймін. Неге? Өйткені ол кезде қазіргі күнде біздің Алматы өнердің, мәдениеттің астанасы деп есептелінеді. Кезіндегі қазақтың маңдай алды әншілері Жүсіпбек Елебеков, Ғарифолла Құрманғалиевтар, мынау қазіргі эстрада цирк колледжінде бұрынғы студия деп аталған, осы жерде класс ашып, небір шәкірттер тәрбиеледі, көптеп тәрбиеледі. Ол кісілер өнерлерін сол кездегі арқа Жетісуды бөліп жатамыз ғой, мысалы арқаның әндері, батыстың әндері көптеп айтылды, көптеп насихатталды десек. Ал енді сол қатардағы дәкең де сондай бір әншілік мектептің негізін қалаған дәкең де ондай мүмкіндік болмады. Өйткені дәкең 59 жылы Арбеттен келгеннен кейін 1959 жылы сол Жәркент, қазіргі Жәркентте Шұрал ауылында, оған дейінде сол Көктал ауылында, Жәркенттің өзінде біраз жұмыс жасап, Шұрал ауылында халық театрының негізін қалады. Сол жердегі ауылдағы өнер жастарының басын құрап, сол халық театрдың құрып, сол жерде 78 жылға дейін еңбек етті. 78 жылдан кейін Дәнеш аға енді Алматыға келіп сұранады ғой. Сол кезде құзырлы орын министрлікке келіп сұранады. Мен енді еңбек жолым досы Алматыда жалғастырсам дейді. Бірақ өкініш орай дәкеңе ондай мүмкіндік тумады. Сол кезде Дәнеш аға сізде үлкен ұйымдастырушы қабілет бар екен. Сондықтан сіз Алматыға емес, сіз Талдықорғанға барыңыз. Талдықорғанда облыстық филармония бар, сол жерде қазақ бригадасы жоқ екен, сіз соны ұйымдастырыңыз, сол жаққа барыңыз деп сол жаққа жібереді. Міне 78 жылдан 92 жылға дейін, иә өмірінің соңына дейін сол жерде қызмет жасады. Арасында келіп мынау радионың, телеарналардың қорларына әндер жазды. Десе де енді жаңағыдай мен атап өткен Сүйген Қарекеңдей арнайы мектеп ашып шәкірттер тәрбиелеген жоқ. Ондай мүмкіндік дәкеңе 1989 жылдары ол кезде Мырзатай Жолдасбеков қоғам қайраткері, сол кісі біздің сол Ілияс Жансүгіров атындағы қазіргі университеттің ректоры болып жүрген кезде екен, сол дәкеңе жаңағы сол музыка факультетінде класс ашып беріп шәкірттер тәрбиелеу мүмкіндік жасап берген екен. Міне 90 жылы мен Дәнеш аға келдім. Міне содан бері сол дәкең сол бір арманын іске асырсам, Жүсекен Қарекеңдер ашқан әншілік мектепті мен де сол жерден ашып дәкеңнің жаңағы қалдырған мұрасын өз деңгейінде, өз биігінде насихаттасақ, таратсақ деген ниетпен мен 2000 жылы осы Алматыға ауыстым. Мынау қазақтың әйгілі әншісі Жәнібек Кәрменов пен Дәнеш ағамыздың арасында керемет бір қарым қатынас болған, жан жақты жаңағы бұл кісілер бас қосқан жерде ән туралы, әнші туралы, өнер туралы, өмір туралы көп сырласады екен. Сол жәкең
Дәніш аға кезінде хат жазған екен, ол хат қолыма түсті. Сол хатта Жәкең айтады: «Дәніш аға, сіз Қазақта үлкен жеке бір тың жаңа мектепсіз, әншілік мектепсіз. Сіздің әншілік мектебіңізді мен әлі арнай тоқтап зерттеймін. Сіз жеткізген, сіз салған әндер бұл біздің баға жетпес байлығымыз» деген сияқты Жәкең сондай бір ағынан жарылады. Содан Жәкең бір күні қайта-қайта барып Дәнеш аға, мынау қазір консерваториядан сіз арнай класс ашып шәкірттер тәрбиелеуіңіз керек деп жаңа қолқалап Дәкеңді көндіреді ғой. Дәкең, Дәніш ағамызда енді жасы келді, бірақ мен енді қолғап қайтесің деп басында көнбеген екен, кейін қайта-қайта айтқаннан кейін жарайды деп келісім берген екен. Бірақ өкінішке орай сол 92 жылы Дәніш ағамыз шілденің 3-де қайтса, 10 күн бұрын Жәкең қайтты көлік апатынан. Араға 10 күн салып Дәніш ағамыз қайтты. Қараңызшы, екі бірдей біздің әншілік өнердің ірі тұлғалары кетті. Өкініш жағдай. Бірақ десе де енді сол консерваториядан жаңағы Қайрат ағамыз айтады, Дәкең класын ашуым керек дегеннен кейін 2 жыл сол жерде Дәніш ағаның мектебін жүргіздім. Одан кейін қазіргі мынау эстрада цирк колледжі Жүсіпбек Елебеков атындағы сол жерден 2005-тен бастап сол Дәніш ағаның арнайы мектебін аштым Жүсекең Қарекең кластарының қасынан. Одан қазір міне осы күні қазір Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасы деген кафедра бар. Сол жерде Дәніш ағамыздың арнайы мектебін, класын ашып шәкірттерді тәрбиелеп жатырмын. Біздің әншілік өнеріміз, біздің төл өнеріміз, біздің бекзат өнеріміз мынау тамырын тереңге тартқан сонау араға небір ғасырлар салып, қаншама ғасырлар салып, небір тарихты бастан кешіп біздің осы күнге жеткізді. Жетті біздің осы күнге. Енді солай жеткен біздің асыл мұрамыз ары қарай өшеді өледі дегенге мен оған келіспеймін. Құдайға шүкір, бізге эстафета, яғни сонау Біржан сал ақан серіден жеткен мұраны кенен, одан кейінгі міне біздің Дәніш ағаларымыз жеткен бізге қалай жеткізсе, біздің мойнымызда қазір тура сол міндет парыз тұр. Бізге сол бізге жеткен мұраны таз қалпында, сап күйінде келешек ұрпаққа жеткізу қазір біз сондай жауапкершілікті мен өз басым сезініп тұрмын. Енді қазіргі күнде енді әр уақыттың өзінің талабы бар. Десе де қазір айтып жатыр, ой, біздің мынау дәстүрлі өнер өшіп бара жатыр. Дәстүрлі өнер айтушысы, тыңдаушысы құрып баратыр, азайып баратыр деп мен оған келіспеймін. Біз өйтіп зар заманды еру беруге болмайды. Біз барды бағалауымыз керек, барды ұқсата білуіміз керек. Қазір мен айтам, Құдайға шүкір, кезінде бұндай мүмкіндік болған жоқ. Оқу орындардан, әсіресе музыкалық оқу орындардан арнайы дәстүрлі әншілер мамандығын даярлайды. Қазір біздің әр облыстарда музыкалық колледждер бар болатын болса, сол жерде әншілік, дәстүрлі әншілер дайындайтын мамандық ашылды. Оның бірі, Құдайға шүкір, ештен кеш жақсы деп биыл Дәніш ағамыз 90 жылдығына орай мынау Қанымбек Байсейітов атындағы Талдықорған музыкалық колледжінде арнайы дәстүрлі мамандар дайындайтын арнайы лицензиясын алды. Ол Дәніш ағамыздың әншілік мектебі классы болып ашылып отыр. Сол сияқты әр жерден ашылды. Оның сыртында қазір жоғары маман ретінде мынау Құрманғазы атындағы ұлттық консерватория бар, Астанадағы университет бар, өнер қазіргі мынау қазір осы шаңырақ Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы бар. Бұл жерде де ең жоғары мамандар даярлайтын оқу орны. Сондықтан бұл жерден аз да болса 5 бала, 4 бала, 10 баладан бітіріп шығып жатыр. Олардың бәрі дерліктей сахнада жүру мүмкін емес қой. Енді ары қарай олар әр ортада жүреді, барған жерлерінде өздері сол өнерді насихаттап жүр. Ол өнердің артына бір шәкірт болса да тәрбиелеп жүр. Сондықтан
Алла жазса, оны уақыт өзінің жемісін береді деп ойлаймын. Шыны керек, барған жерде біз шетелге бірінші не көрсетеміз? Ұлттық құндылықтарды көрсетеміз, ұлттық ерекшеліктерді көрсетеміз. Ол қай халық болмасын, ол сонымен мақтанады, сонымен ерекшеленеді емес пе? Міне сол мақсатта енді шақырған елде, апаратын елде бірінші біздің асыл өнеріміз, әншілік өнерімізді көрсету үшін кейде сонда шақыртулармен бардым. Еуропаны біраз араладық, Сауд Арабиясына да бардық, Кореяға, Қытайды араладық, аз жағын жағымызда көршілердің бәріне барып қайттық. Францияға екі рет бардым, Парижге. Ең алғаш 2003-те бардық, бізді арнайы бір сондай дәстүрлі музыкалар, дәстүрлі ұлттық музыкалар фестивалі болды. Сонда біз осында 4-5 кісі, осы әншіміз бар, күйшіміз бар, барып қайттық. Онда да алдын ала француздар келіп, іріктеп, шақыртып алғанбыз, іріктеген кезде. Бардық, сонда 2-3 күн концерт бердік, сонда мен таң қалған, енді біздің ән күйіміздің олардың тыңдау мәдениеті. Мен айтар едім, олар біздің ән күйімізді бізден артық тыңдамаса, кем тыңдаған жоқ. Көзін жұмып тыңдаған кезде, сонда бұлардың айтқаны, біздің Европа көп елдері, Европаның көп елдері өздерінің түп тамыры, өздерінің яғни өздерінің өнері, яғни төл өнерінен ажырап қалған. Фольклор дейміз ғой, содан ажырап қалған. Оны өзімізге де айтты бізге. Біз өзіміздің фольклорымыздан ажырап қалған, сендер қандай бақыттысыңдар. Сендер қандай бақыттысыңдар дейді. Осын сақтап қалған дейді. Тағы бір қызығы, жалпы ол тыңдап қана қойған жоқ, қызығушылық танытып келіп, біздің өнерімізді үйреніп кеткендер бар. Яғни, 2006 жылы маған осы Алматы қаласындағы Жапон орталығынан хабарласып, мен ол кезде консерваторияда сабақ беріп жүрген кезім. Жапониядан бір жапон азаматы келе жатыр, оның мақсаты қазақтың дәстүрлі ән күйін үйренгісі келеді. Сізді ұсынды, сіз сол жігітке, сол азаматқа үйретесіз бе, еңбегіңізді бәрін келсеміз деп алдын ала. Сонымен жарайды көрейін, тыңдап көрейін алдымен деп сөйсем. Ол балаға жаңаға, ол бірінші жарты жыл, одан кейін оны тағы ұзартты. Сонымен бір жарым жыл сабақ алып, сол бір жарым жылдың ішінде менен 80 ән үйренді. Халық әндері, халық композиторлары, сондай ән, Дәнеш ағамыздың әндерінен 80 ән үйреніп, енді қызықты қараңыз. Сен не мақсатпен үйренесің деп, неге керек саған? Десем айтады, біз Жапонияда жүргенде қазақтан бір топ өнерпаздар үлкен бір фестивальге келіп өнер көрсетті дейді. Осы Қайрат ағаларымыз бар. Сол кезде сонда сол кісілердің салған әні Қаршы ағаларымыз бар екен ол кезде. Күйлері маған ерекше әсер етті. Әсіресе домбыраның үні, дауысы естігенде дейді, мен ерекше бір әсерге бөлендім дейді. Сол әсер мені тыныштандырмады, ақыр ошаққа ат басын бұрғысы дейді. Қазір оның мынау Жапонияның Кёто қаласында тұрып, бірақ дегенмен де үлкен-үлкен қалаларын аралап, қазақтың ән күйінен жеке концерт беріп жүр. Өзінше насихаттап жүр. Жастардың болашағы, біздің еліміздің болашағы туралы ойлаған кезде кейде қарның ашатын кез болады. Кейбір жағдайларды көрген кезде, кейбір жастарымыз қылықтарын көрген кезде, немесе енді алаңдайтын кез жоқ емес. Ер азамат өзіндегі жауапкершілікті түсіну керек. Терең түсіну керек. Содан кейін сол жауапкершілікті сезіне отырып, тіршілік жасау керек. Сонымен қатар елдің болашағына үлес қосу керек деп ойлаймын. Бұл мақсатта әйтеуір алдымызға келген шәкірт болсын, кез келген жаңағы жасқа әйтеуір ұлттың, елдің болашағы үшін бір тура жол, яғни сілтеу, көрсету біз үшін қазір енді негізгі міндеттердің бірі. Яғни біз өнер саласында жастар тәрбиелеп жатырмыз ба?
ол өнерді, ұлтты, мәдениетін, әдет ғұрып, салт дәстүрін, жалпы ұлттың болмысын сүйуге, сүйіп қана қоймай, соны сіңіруге, сіңіріп қана қоймай, соны дәріптеуге, насихаттауға, өзінің кейінге үйретуге соны бағыттауымыз керек. Сол жылда біз соларды тәрбиелейміз.